Сәлем достар, біз бүгін палау дайындайтын боламыз. Оған бізге ет, сәбіз, пияз, чеснок, күріш және тұз керек болады. Бірінші пиязымыз бен чесногымызды ашып, әдемілеп жұқалап турап аламыз. Содан кейін қызып тұрған қазанымызға сұйық майды 2 ожау құямыз. Майымызды жақсылап қыздырамыз. Содан кейін пиязымыз бен чесногымызды саламыз. Аузын жауып, қызарғанша пісіреміз. Етімізді әдемілеп тураймыз. Мен ұсақтап турадым, үлкен қылып турасаңыздар да болады. Содан кейін майымызға салып, жақсылап қуырамыз. Сәбізімізді ашып, соломка қылып турап, қуырылған еттің үстінен саламыз. 2 қасық тұз саламыз. Аузын жауып пісіреміз. Содан кейін күрішімізді бұқтырамыз. Мен 1 килограмм күрішті бұқтырдым қайнаған сумен әдемілеп. Қазандағы етіміз пістау деген кезімізде күрішімізді жақсылап суын төгіп, суық сумен тазалап әдемілеп жуып аламыз. Одан кейін қайнап тұрған қазанымызға саламыз. Артық суын алып тастаймыз. Күріш бетпе-бет болу керек сумен. Содан кейін аузын жауып, баяу отта пісіреміз. Күрішіміз пістау деген кезде жақсылап астын көтеріп, төңкеріп тұрып араластырып, осылай ортаға жинап, содан кейін қасықпен тесеміз осылай, бу шығатын қылып. Содан кейін бетін салафанмен әдемілеп жабамыз. Күріш буға пісуі керек. Отын азайтып, баяу отта 20 минуттай пісіреміз. Содан кейін салафанын алып тастап, піскенін тексереміз. Осымен күрішіміз дайын. Назарларыңызға рахмет. Тіркелуді ұмытпаңыз.